Крем деді, 55 000 алдым деді ғой. Уже мен сендім, значит, оның пайдасы бар, 55 000 қалса. Не құдіреті бар десем, бұл кремді мен бетіме жақсам, мен жасарады екенмін дейді. Шын ба дедім, иә деді. Қуанып қалдым. Кейін әйелім 86-жыл ғой, мен ананы жақса, 96 болып кете ма деп тұр ғой енді. Шыннан ба дедім, шыннан деді. Жақ дедім онда. Неше мезгіл жағу керек дедім, 2 мезгіл жағу керек деді. Сосын айттым, жаным дедім, сен тез 96 болуың үшін дедім, 6 мезгіл жақ дедім оған. Сен бетіңе жақпа, тек бүкіл денеңе де жақ дедім оны. Мына бетің жасарып, мына кәртейіп жатқан не керек бар маған мысалға? Артыла ма, ішіп ал дедім. Ішкі құрылысың да жасарсын сенің. Қана таусылып қалса не істеймін дейді. Таусылып қалса, 140 мыңға 2 рейс жасаймыз дедім. Болды деді ғой. Айттым, е, жаным дедім, мен гастрольге кетіп бара бір аптаға дедім, жағып жүр дедім. Болды, Қанат деді. Көзімше жақшы дедім, жақтырып алдым әбден бетін бәріне. Вот өйстіп жағып жүр дедім. Бір апта гастрольге кетіп қалдым. Күнде звондаймын ғой, сенбеймін, 6 мезгіл звондаймын. Жағатын уақытың болды.